Ассаламу алейкум, құрметті халайық. Бүгін ТВКШС студиясында қонағым Абылайхан Нұрланұлы екеміз, мен Асан Омар Бабайтаныш екеулеп жаңа бір бағдарламаны іске қосқалы отырмыз. Ол бағдарлама Шәкәрім жолы деп аталады. Абай жолы деген тіркесті бәріміз де білеміз. Оның мағынасын, астарын, Абай жолы деген ол Абайдың өмірі, Абайдың шығармашылығы, Абайдың халыққа көрсеткен жол бәрі кіреді. Міне Шәкәрім жолы деген тіркесте сондай мағынада болады. Біз осы Шәкәрім жолы деген жаңа тақырып аясында әлденеше сабақ өткізетін боламыз. Сабақ дегенде де бір дәріс деуге де болады. Ол Шәкәрім өмірі, бұл шығармашылығы болсын, қалған уақиғалар болсын, бәрі осы тақырып аясында өтетін болады біртіндеп. Соны Шәкәрім жолы деген үлкен бағдарламаны алдымен жастық шағынан бастайық деп отырмыз. Шәкәрім жастық шағынан, балалық, бозбалалық шағынан бастаймыз. Қанша жыл көреміз, одан кейін әрі қарай жылжи береміз. Соны жүйелі ретті түрде сіздерге жеткізу үшін Шәкәрім өз жазып кеткен өз туралы өлеңдері бар, өз туралы дастаны бар. Соның бірі Бұтылғанның өмірі деген дастаны. Бұл өмір баянды дастан, өздеріңізді білесіздер, үлкен дастан. Сол Бұтылғанның өмірі деген дастанға сүйеніп отырып, Абылайхан, сен соны ептеп оқып отырсаң, бір-екі шумақтан. Мен соған комментарий жасап, солай жеткізіп отырсақ халыққа. Бастайық. Бесімде оқу білсін деп, атанам берді сабаққа. Жеті жаста жетім боп, түскендей болдым абаққа. Ардақты кенже жетім деп, әлпеш деді мені көп. Надандыққа болды сеп, қақпай ешкім қабаққа деп. Осы мені бірақ шумақты бастаған сөзім бұл көп мағына жатыр. Бес жасында, ол кезде бәрі де бес жасында баланы, қазір де солай ғой, оқу тоқуға үйрете бастайды. Бұл арада молдаға бермесе де шешесі дәметкен өзі кішкене үйрете бастаған әріпке. Анасы көп үйреткен. Анасы түрік тілін жақсы білген. Анасы сауатты адам болған. Алда берген деген бидің қызы ғой, дәметкен деген. Сондықтан осы нағашы жұртынан өте білімі терең әйел адам болған осы. Енді оның жеті жаста жетім қалды деп тұрғанда, жетіге келгенде әкесі Құдайберді қайтыс болып кетеді ерте өкпе ауруынан. Содан кейін бұл Құнанбайдың қамқорлығына түседі тікелей жетім деп. Ана мұны мен Құнанбай қажының өзі атасы осы қамқорлығына алады. Бұлсын семьясына де малына түгеліне қамқорлық жасайтын болады. Содан кейін ол Құнанбайдың немересі деген атағы бар, бұл кішкене соны бұларда надандыққа болды сеп деп тұр. Надандыққа болды сеп, еркелікті айтып отыр бұлар. Әрі қарай қалай. 10 жасыма кірген соң, домбыра гармон білген соң, мылтық атып жүрген соң, аңшы болып түстім азапқа. Өзгеше болмақ сүйгенім, осыған басты игенім. Киімді бөтен кигенім, ұқсатпай орыс қазаққа. Сағат пен орган жүргенін таңырқа башып көргемін. Оның да сырын білгемін, ұзатпай біраз заматқа дейді. Енді 10 жасынан... Бұл Шәкәрім ерекшелгенде, 10 жасында әлі де асық қуып бала тарсылатып ойнап жүру керек. Іштеңе қызықпай. Бұл бірден ақ жаңағы орган сияқты бір музыкалы дармон тартып үйреніп, көп шаруаны үйренген. Жаңағы темір соғу дейсіз ба, жаңағы садақ істеу, балалардан көп шеберліктер болады ғой. Сол шеберліктің бәрін біліп, 10 жасында бұның атағы шыға бастаған, Шәкәрімнің қол шебер деген. Соны айтып отыр. Бұл өзі табиғаттан берген қасиет, бір жағынан нағашы жұртынан келіп тұр. Бір жағынан өзі сондай. Өзі сондай. Құнанбайдың тұқымы. Сол талаптылығы, иә. Аңшы болып түстім азапқа деп бұл жерде аңшылық туралы айтқаны осы 10 жасына түскен аңшылығын өмір бойы осы қоймайды өлгенше. Бұл енді өзінің бір әбден қанына сіңген кәсіп болады. Бір жағынан бұл кәсіп, бір жағынан өзінің демалу хобби дейді ғой, сондай болады. Және беткелді тарсылдатып ата бермейді ол кісі. Арқарды неменен атсын, қай уақытта ату керек, қалай ату керек бәрін біледі. Өзінің азық үшін ататын мысалы үшін. Құр қазіргіде автоматты алып оң солды ата берген ол аңшылық деп саналмайды ғой. Әрі қарай. Шеберлікке де бет қойдым, сурет жасап тұр ойдым. Ұқсамақ емес бұл ойдың түбі олақ намартқа. 15-ме келгенде, қаршыға бүркіт көргенде, құс салып жүрдім серуенде, еркіндеп шығып азатқа. Ойым бар өлең айтқандай, ғылымға таман қайтқандай.
жылбыратып тартқандай қармақ салып шабаққа дейді. Бұл арада да маңызды. Мен енді бозбала шағына жетіп тұрмыз. 10-10 асты, 10 мен 15-нің арасында бұл кісінің ерекшелігі киімді өзі пішіп тіге бастайды. Өзіне киімді тігіп, сонымен елді таң қалдырды. Шалбар, костюм деген доғызды ондай таңсық нәрсе. Одан кейінгі сурет жасауды таңсық, сурет жасау ағаштан ою-ою, бір орындық жасап ою деген сияқты бір сондай қырлар шыға бастайды бұл кісінің. 15-ке толмай жатып. Қармақ салып шабаққа деп бұл. Ал енді бұл арада қармақ салып шабаққа дегенде алғаш рет жүрегінде ақындық, өлімге деген құмарлық пайда болғанын айтып отыр. 15 жасында. 15 жасында бұл өзі сезген, сол бар бойында бар. Бойында ақындық бар екен, сол өлең жазуға деген құмарлық пайда болады. Соны айтып отыр. 15 жасында. Бұл 7 жасында да жазған дейді, бірақ мына 15 жасында ол сезінген. Бұл сезіну деген бар ғой, хикмет сезіну деген. Сондай сезінгенін айтып отыр. Ой, қабілет. Қабілетім сол мен жазуымға, өлең жазуым керек деген сезінгенін айтып отыр. Енді 20-дан өткенде аз ғана ғылым оқыдым. Алғызып кітап шеттенде көңілге біраз тоқыдым. Білмегенді сұрадым, жиыстырып құрадым. Оқыған сайын ұнадым, жолына түстім осының. Бұл 20 жасқа келгенде міне Абай ағасының алғашқы несін деуге болады, әсерлер деуге болады. Абай ол кезде газет журнал жаздыр болады, сен мен кітап алдырады. Басқа кітап қайдан келеді ол кезде? Кітап оқитын кісі жоқ. Сондықтан бұл да кітап қойылған сол кезде Абайдың алғаш өлең жазды деген атада шыға бастайды. Соның бәрі бұған кісіге мотивация болады шәкәрім. Сонан кейін соған Абайдың артынан жүрсем де бейімделіп, ғылымға кәдімгідей көңілі бола бастайды. Иә, жолына түстім осының. Жолына түсіп тұрады, бірақ ұзаққа бармайды, әрі қарай оқиық. Білімге салып тілекті, сыбанып едім білекті, ағартуға жүректі ашқымақ болып қоқымын дейді. Иә, ғылымға түскімақ кеп еді дейді. Содан соларда бір жағдайлар болады дейді әрі қарай. Мына жерде енді болыстық жайлы айтқан ғой. Өнерлі деп тіл жақты, алады деп бұл бақты. Еріксіз маған ел жапты болыстықтың тоқымын. Болыстық салды жаман ой, ғылымды әзір қума қой. Ұлықтық деген үлкен той деп осыған оқыдым. Ашылмас кесел болды бұл, іздеген ғылым қалды тұл. Азат басым болды құл, еріксіз жемтік шоқыдым дейді. Бұл арада өте маңызды нәрсені айтып отыр. Жаңа 20-ден жаңа асқан кезде Құдайбергеннің тұяғы ғой, Құдайбергеннің ұрпағы ғой деп былайша айтқанда вне очереди дейді ғой, болыс сайлап жібереді. Ысқақ та Абайдың өзі де болыс болар еді. Бұл кісі мына кім болсын? Шәкәрім болсын, Құдайбердінің көзі деп ерте болыс қылады. Сол 20-ден жаңа асқан шағында болыс болған адам білесің, мәнсап қой, шауып кетеді, бәрі ақыл сұрайды. Шәкәрім сөйтіп білім болын интересіне болып қалды. Ғылым кітап оқу деген үлкен той деп тұр. Үлкен той деп тұрғаны сол бақандай 30 жылында шапқылап жүреді бұл кісі. Бір болыс болады, бір болыс болмай қалса би болады дегендей, сол 30-ға келмей жатып 20-30 арасында көп шапқылады. Бұның бір Абай жолы несіне жақсы жазылған. Абай жолы эпопеясында Шәкәрім неге шапқылап жүрген? Атқамінердің бір пысығы болып, Құнанбайдан шыққан бір кәрамет осы шешені болып, әсіресе Тәкежан Базаралы деген атақты дау болған. 1885 жылы Базаралы 800 жылқысын айдап әкетіп, бұл тоғыз үшін үлкен опат болады, жағдай қиындап кетеді. Сол кезде сол мәселені шешуге кім шығады деген Шәкәрім шығарады, жас Шәкәрімді. Ол Шәкәрім мына Тәкежан жағына жығып береді жігітектерді. Тәкежанның бір жылқыға екі жылқынан дегендей мойындатып. Сол кезде ойбай, мынау кәрімет би шешенекі деген атақ шығады бір жағынан. Екі жағынан ол болашақта оған үлкен проблемалар салады. Абайдың өзі бармай тұр ондай, себебі ол әділетсіз емес оларда шын айтқанда. Оны қайдан біледі? Жастық ағыммен солай шешіп бәрін бітірдім деп жүрген кезі, 30-ға дейін уақытын өткізіп алған. Бірақ бұл өлең жазбады деген емес, өлеңді жазып жүр. Бірақ ол кезде өлеңі жаңа ойын қалжың былай ауыл арасындағы темасы сол жеңіл желпі өлеңдер ұйқаспен жүрген кезі. Әрі қарай ұлық пен елге жағындым, әртүрлі атақ тағындым, ар кетіп айла жамылдым, бейне алдамшы сопымым. Қарасам мақтау айнадан, әлемнен озған мен бір жан, ел құтқарған топаннан тобықтының мұқымын дейді. Тобықтының мұқымын деп жаңа ең үлкен өргі Базаралы Тәкежан тауы, ол семейді өткен тау. Сонда осы шешуші шешіп берген басты шешен болады да, басты би болып шешеді. Бүкіл тобықтының атынан сөйлеп тұрған.
Сондықтан тобықтың мұқым деген сондай өзіні кеудесін нан пысып жүрген кезде. Ар кетіп айла жамылдым деп тұр. Иә, сондай пысық болып жүрген кезде пысық. Абай жол романындағы пысық шәкәрім осы арада. Бірақ бір осы арада 30 жасқа келгенде үлкен бір сабақ алады Абай атасынан, ағасынан. Абай небәрі 13 жас үлкен өзі, 1 жас үлкен. Ол кезде бұл 30-ға толғанда 1888 жылы ғой. Иә. 88. 88 жылы Абай нағыз ағартушылық еңбекпен шұғылданып жатқан. Жастарға арнап өлеңдерін жазып жатыр. Классикалық өлеңдер ғой, мықты. Көңіл бай достан да дұшпаннан да деп басталып, бәрі кәрімет өлеңдер кетіп жатыр. Ең арағын 8 аяқты жазады. 8 аяқ деген енді шедевр. Ұзақ өз. Ондай ұйқасы ешқашан болмаған. Содан кейін енді Абай ағамыз үлкен шаруа бітірдім деп жатқан кезде хабар келеді бір екеніне. Шәкәрім болған қарама қарсы өлең жазды деген. Жастық пен кәрілікті 8 аяққа қарама қарсы жазған. Тақырыбы да ұйқасы мінесі бірдей, көлем бәрі. Бірақ мәзмұны сәйкес емес. Анау халыққа жаным ашып, халыққа қарай десе, мына кісі жастық әлгі ойын күлкі. Қызды алып қашу, бір түнгі жорықтар, неше түрлі сондай қылықтар жастықпен кәрді. Соған Абай қатты ренжиді, ашуланады. Содан кейін мен жазбаймын өлеңді ермек үшін дегенде дәл осы туралап Шәкәрім барына. Оларда Көкбайға да емес, ол әріпке де емес, тек Шәкәрім барына. Осында көп адамдар, көп адамдар білмейді, себебі бұларды өте жасырын жазылған, жұмбақпен жазылған. Мұхтар әуезовтің өзі оны әрі қарай білген, бірақ айтқысы келмеген, себебі оларда Шәкәрім қалы жау болғаннан кейін ол тақырыпты көтермеген. А негізінде сол Абай мен Шәкәрімнің арасы осы өлең арқылы шешілді. Не сен, не мен деген. Шәкәрім ана ескі ақындықты ұстап отыр. Ескі ақын. Оның маңайында да ескі ақындық деген бұрынғы жыраулардың жолы. Шортанбай, Маралбай, Бұқар жау бәрінің жалғасы ретінде Шәкәрім сондай жырлар. Қиссасы бар, бәрі бітті. Абайдың айтып жүрген мүлде жаңа ақындық. Бұл халықтың қамын ойлау. Мына орыс поэзиясынан алған бір нидер қайраткерлік. Халықтың мінезін іздеп ғылымға тарту деген мүлде басқа тақырып. Ана жақта ғылым жоқ қой, ғылымды ізде, оқу ізде демейді ғой, ескі жырауды. А мынада Абай айтып отыр, тек ғылым ғана көзін, әйтпесе құрисың деп айтып отыр. Болашақ болжап тұр. Сонда ескі ақындық пен осы жаңа ақындық қатты күреске кеткенде, осы арада Абай мен жазбаймын өлең дермек үшін, бар жоқты ертегін термек үшін деп қадаба деп отыр. Көкірек сезімді тіл орамды дейді. Жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Әрі қарай бұл енді кіріспе ғой, одан кейін әрі қарай айтады. Бұл өлеңді дейді тасырықпас дейді, талапты бар. Тасырықпас деп кімді айтып отыр? Ақымақ адам. Тасыр деген ақымақ емес, ол тентек, көнгісі келмейді. Тасыр дейді оны. Жастарды айтады тасыр. Сол Шәкәрімді айтып отыр тасыр. Тасыр бас деп жатады ғой. Иә, тасыр деп, себебі ана кәрілік пен жастық 8 аяққа қарсы жазылып тұр ғой. Қалай шыдайды ол? Сондықтан әрі қарай түгел сол Шәкәрімге арналған қиын-қиын сөздер. Мысалы үшін бүйдейді, ортасында сөз айттым, әзірет әлі айда қарсыз, бұл енді ана кімнің жазғаны, әріптің жазғаны бір қисса. Кешіріңіз, Көкбайдың жазғаны. Одан кейін айтады, сөз айттым, әзірет әлі айда қарсыз, менде жоқ алтын екі сарала қыз. Алтын екі сарала қыз деген Көкбай қисса жазған. Енді алтын екі болмайды ғой, кісіде. Ертек сияқты. Одан кейін айтады, кәрілікті жаманда бөлім тілеп болсын деген жерім жоқ, жігіт арыс. Кімді айтып тұр жігіт арыс деп? Шәкәрімді айтып тұр. Бұл сондай қатты тиеді Шәкәрімге. Өзі еркі, өзі сезімтал жігіт, жатық болады ауырып бос өлеңнен кейін. Бір айды ақаттың естігінде айтады, басын көтеріп жатық қап, бұрын өлеңдерін бәрін жинап өртіп, қаншама тамаша өлеңдер де болуы мүмкін. Ыза болып өртіп жібереді, жаңа сөйлей алмай қалады бір екі ай, қатты стресс алады. Одан кейін ойланып Абай ағасына, жүр Абайға жалынайық деп үлкен өлең жазып кешірім сұрап барады. Абай әрін қабылдайды, кешіреді. Жастық қой, жастық, мен 30 жаста кім істемейді. Содан бастап біртіндеп береміз дейді. Мен бұны неге тапшырып айтып жатқаным, қазір жастарымыз ойлайды, туғаннан кішкентайынан сол Абайдың қасында еріп жүрген бір шәкірт сияқты. Олай емес, олай емес. Бұл үлкен қателік.
Абай Акшокуда туруп жатыр. Акшоко. Иә, иә. Ул аны бауырда. Иә. Қаз қазір қасқалдақтың қасы. Кім? Құдайбердінің ұлы Шәкәрім Қарашоқыда тұрып жатыр. Екеуінің арасында бір шамамен 150 шақырымдай. Жарай 120 болсын. Биатадан кейін. Иә. Екеуінің арасы қатынау мүмкін емес қыста. Алды, ешкім қатынамайды. Енді жазда қатынайды, жазда жайлауда кездеседі, болды. Оларды жақын жүріп сөз айтып әңгімелеп тәрбиелеу мүмкін емес. Кезген қазақтың ауылында олай болмаған. Естіп жатады, Абайдың өлеңі екен, мына әңгіме бұл қасында жүріп тәрбиелемейді. Қазір біздер ойлаймыз, жетіп барып машина жүріп барды, амалдастық айтып олай болмай емес ол кезде. Мүлде басқа ситуация. Сондықтан 30 жаста міне алғаш рет кімнен сабақ алады жақсылап тұрып Абай атасынан. Одан кейін жүлуге Абай шәкірті болуға бет бұрады. Әрі қарай жылжиық, 40-қа дейін жетуіміз керек. 20 мен 40 арасы жас өмірдің сарасы. Осы өткен қарашы жүрекке төгіп қандырым дейді. Бұл жаңағы өкінші сол 30-ға дейін жазған қағаншы өлең дастандар түкке жармай алды. Діни қиссалар жазды. Көптеген жаңа Бұқар жырауларға еліктеп көп дүние жазған, тарихи тақырыпқа жазған. Енді бәрі жарамай қалды. Бір екіншіден бұлар өкініп тұрған бос өткен қарашы. Бұл ғылымды айтып отыр бұлар. Ғылым, иә. Ғылым. Не семейге барып оқыған жоқ, не былай кітап оқыған жоқ деп ғылымды айтып отыр. Иә. Қалған жағынан бос өткен жоқ. Иә. Бұл үлкен топты туысқандарын асырады, шауып жүріп. Иә. Би болу деген еңбек қой. Иә. Мал табу керек. Семейге барып саудасын жасады. Иә. Елдің арасындағы әңгімені түгелін жасап жүрген ол азаматтық ісі оның, ол бос емес. Бірақ бос өткенін қарашы, неге ол ішіндегі жан дүниесі үшін рухани өспедім деп отыр. Сол баяғы 20 жастағы Шәкәрім 40 жастағы Шәкәрім болып қалдым дейді. Сол өкінішті. Өкінішті сол. Өкінішті сол. Неге? Себебі Шәкәрім өз кез келген адам үш нәрседен қасиетті. Біріншісі ата тегі. Иә. Гена дейді ғой. Ата тегі генетикадан. Екіншісі қоршаған ортасы, тәрбиеге байланысты. Адамның ортасы. Иә. Үшінші нәрсе ең маңызды. Бұл жан қасиеті дейді. Алланың берген өз ішіндегі бір сәуле қабілет. Туған кезде әр балаға беріледі. Беріледі. Мына генанды өзгертуге болады. Мысалы сен келінді бір жерін жақсы жерін таңдап алуыңа болады. Бұлыңа. Тәрбиеңді сен өзгертесің. Ең бір жақсы мұғалімді ұлыңа беріп қой. Сен өзгерте аласың. Ананы өзгерте алмайсың. Ішкі жан, жан қасиетін өзгерте аласың. Ол Алладан. Міне кімге? Болашақ данышпан болуға оған түбінде жүрегінде берілген бірден ақ осын жақсы ұғу керек. Индиго деп айтады ғой кейбір балалар. Сол деп айтады. Бұл сондай күшті қуат береді. Сонымен Абай Абай болды, сонымен Шәкәрім Шәкәрім болды. Айтпағанда әкелері бір, шешелері бір. Иә. Абайдың 4-5 қасында туыстары бар. Иә. Шәкәрімнің әке шешесі бір 4-5 туысқаны. Әмір бар, Шәке бар, Ырғыз Ырғызбай бар, 4-5 ұлдар. Иә. Ешқайсысы Шәкәрім қасында да жолаған жоқ. Ондай деңгей көтеріле алмады. Көтерілген жоқ, себебі жаңа Алланың берген жан қасиет жоқ оларда. Сондықтан бұл арада ә деген кішкентай өнерлі болу, жаңағы ақындық қабілет бұру бәрі Алла Тағаланың салған жүрегіне салған бұл болашақ. Yeah. Дән, болашақ данышпандығы сол кезден байқалады. Бұл кездейсоқ деп айтуға болмайды. Біздің ешқашан Шәкәрім болмаймыз. Мағашы 5 институт бітір. Иә, иә. Өмірі болса академик. Оқыған адамдар көп. Көп. Академик болса да жақындай алмайды. Себебі бұл Алланың берген ерекше жан қасиет деп солай деп ұқтыру керек. Совет кезінде айтқан жоқ бұны. Иә. Абай да солай, Шәкәрім де солай. Бірін-бір жанын жақсы ұққан өздері, Абай мен Шәкәрім. Бар керекті екі он жас желікпен өтсе болмас. Болса да жүрек мұздай тас, зарламай қайтсын мың жырын. Өмірімді оқып сынарсың, мінін тауып та тынарсың. Мін алуды ұнарсың, ақ жүрекпен ал кірін дейді. Бұл кейінгі біздерге айтып отыр. Yeah. Өзінің жаңа 40-қа дейін бәрі шығындығын айтып отырған себебі бұл солай болды. Бұл өмір тәжірибесінен өтті. Мұны Абай жолы эпопеясындағы Шәкәрімді шұбар деп алғанда елдің бәрі ойлайды, бір халық жоқ болған, бір жек көріп шығып алған деп. Шындығында ойлаймын, бұл шындығында ол өмірдегі өмірде Құнанбай да сонда жүр. Өмірде Шәкәрім де сонда жүр. Оның кімнің ары Мұхтар өзінің великий қаламгер болатын сондықтан. Ол реалист айтып отыр. Ондағы Шәкәрім пысықтығы не шапқаларын етіп жүр, бірақ ешқандай ол біреуді сатқан жоқ. Иә. Бір ол кәпірден алаяқты жасамайды. Қиямат. Тек
пысық анда барады ананы біз маған жеткізіп былай ортада нетіп теңестіріп жүреді. Және шәкәрім айтады сонда 40 жасқа дейін мұхтар әуезов 40 жасқа шәкәрім дейді абайдың барлық өлеңін жалғыз жатқа білетін осы кісі дейді шәкәрім дейді өйткені мына шәкәрім шығармашылығы сол абайдың толық адам несіне келіп тұр ол сонда шәкәрім абайдың өлеңдерін жатқа біледі ғой көрдіңіз бе мойында тұр ол білді ана қасындағы тәкежан оразбайлар дейді бәрі өлеңді бір өлеңді білмейді абай оқымаған иә ұқпайды білмейді а мынау бәрі өлең жатқа сондықтан бұның ерекше адам екенін әуезов те соны байқатып отырады хотя 40-қа дейін жаңағындай көп неге салынады әлекке оның бір себебі тағы айта кетейік осы жерде ол тәңірбердінің көршісі болған тәңірберді тәрбиелеген ағасы тәңірберді тәкежанмен тәкежанның арасы бір 10-15 емес бір жақын ауылда қарашоқыда одан кейін қашан болса қыстауды бөлу мал жайылу бәрін сонымен ақылдасады сонымен шешеді тәрбиелейді абай айдалада жатыр ол кезде айтып отырмын 100 километр артық сондықтан 40-қа дейінгі тәрбиесі негізінен тәкежан сондықтан бұл да өмір тәжірибесін әсер етті ол кейіннен сол 40 жасқа келгенде тәкежанның ауылынан жаңағы туыстығынан безіп мына абайға қарай ауысу оңай емес тәкежанның әлгі ұлы ұрпақтары келе жатыр немерелер бәрінімен де қош айтысып былай қарап алады бұл өзіне жеңу деген сөз сол атқа мінер болып жүре беруші еді басқа біреу болса адамдар ана өзінің ескі ойлау жүйесінен шыға алмайды ешқашан шыға алмайды сен 40-қа дейін қалыптастың атқа мінер болдың би болдың сен қалуың керек қаласың шәкәрімдікі таңғаларлық жағдай 30-қа келгенде бет бұрбадан 40-қа кеткенде мүлде абайдың соңынан еру бұл кәрімет енді мына жерде 40 жасына дейін оқи берейін бе ары қарай оқыңыз 40 жасқа дейін оқып бітірейік туған елім надан жұрт жуандық тағы бір қыл құрт жетім ерке болып қырт мансапқа мінген мен бір мас дейді араб парсы мына жерде 40-қа келіп астым бел деді бір ой көзіңді аш дейді араб парсы оқымай орысшаны тоқымай бұтасыз біткен шоқыдай ғылымнан едім жалаңаш деп 40 жасқа дейінгісінің жағдайын тура айтып отыр қазақша білгенде жақсы қазақша мәдениет бәрі бойына сіңіреді бірақ ол кезде мына әлемдік деңгейге шығу үшін орыс тілісі болмайды орыс тіліне араб парсы жарайды ана жақта орыс тілі арқылы еуропаға шығасың философияға шығасың сондықтан бұл арада орыс тілін білмегенде үлкен кемшілік болып тұр сол қазіргі заманда біз орыс тілін ағылшын тілімен шығамыз ғой қытаймен де шығамыз ол кезде жалғыз орыс тілі болғандықтан соны айтып отыр және төрт кесел деген атап өтейік тағы да біріншісі өзінің әлгі не қалай дейді атап өтейық мына жерде төрт кесел біріншісі жуандықта бұл жерде төрт кесел жаңағы мына арада туғаным дейді надан жұрт туған елім надан жұрт енді өзі қоршаған орта ол кезде барлық қазақ жуандықтағы бір қыл құрт дейді жуандық деп отырған құнанбайдың немересі болған маған пәле болды деп отыр ол жуан ата ғой ырғызбай туған елім надан жұрт деп тобықтыларды айтып тұр ғой жоқ туған елім бүкіл қазақты айтып бүкіл қазақты айтып бүкіл қай жерге барсаң да қазақ бір иә ол рөлі жоқ бұлар да бүкіл қазақты айтып тұр туған елім деп жуандық деп өзінің шыққан ортасын ырғызбай айтып тұр біз ырғызбаймыз деп иә бір ырғызбаймыз деп кеуде бітіп олар елді менсінбей оқуға бармай орысша оқымай сондай бір нелер болған үшінші иә жетім ерке жетім ерке деген әкесі өліп қалған одан кейін құнанбай басқа туыстары еркелеткенін айтып отыр ой басына сипап еркелет ерке деп білесің ғой еркелетті еркін өсіп еркелетіп жіберген төртіншісі мансапқа міндім деген жаңа айттық қой болыс би ерте болып кетті мен бір мас дейді міне осы төрт кесел мені ұстап тұр дейді 40-қа дейін осы нәрселер осы төртеуі тұсаулап тұрды дейді төртеуі бірақ айттым ғой ол дегенмен өмірден көп тәжірибе алды жаңағы би болмаса болыс болып шапқылап жүрмесе адам сен түсіне алмайсың адам тани алмайсың сен өзіңді де тани алмайсың екінші сен кішкене дәулет жинауың керек артыңа кедей болмауың керек дәулет қайдан жиналады осындай жүгірістен жиналады шапқылағаннан жиналады сондықтан ол келешекте өзінің дәулет жинағына ұрпағына ауылына әйеліне әлгі келешекте шығармашылықпен жұмыс істеуге жағдай болды сондықтан сонда бұл өмірдің несінен өткен адам ғой мектебінен деген сияқты вот өмірдің мектебінен жақсы мектебінен өткен және ол тек қана абайдың жетегінде жүрген жоқ
өмірдің мектебін өтті, жаңа атқа мінерлердің Тәңірберді Орызбайлардың бәрінің қасында жүрді. Сондықтан бұл кісіні нағыз шыныққан өмір болды. Мұтылғанның тағдыры дегеніміз өз сол заман күрделі тағдыр, бүкіл 19 ғасыр. Оның ішінде Шәкәрімнің тағдыры одан да күрделі. Заман күрделі. Заманның ішінде Шәкәрімнің тағдыры күрделі. Қарашы, жаңаның бәрі бір адам басына келіп отыр. 40-қа дейін, сондықтан Шәкәрім бірінші сатысы. Бұл саты өмір тәжірибе жинау негізінде. Ғылым жоқ, ойшылдық әзірге жоқ. Бірақ не алды? Тәжірибе. Өмір тәжірибе алды, және ақындық тәжірибе де жинады. Ақын ретінде танымал болды. Абаймен бірде жүрді. Абай Шәкәрім, оңызды Шәкәрім ақын ретінде тобықты ішінде әсіресе. Үлкен ақын деп саналады. Деді бұрай көзіңді аш деген осы 40 жасында ғой. 40 жасында ол оған келеміз. Ол деді бұрай көзіңді аш деген Абай сабалады. Бұл кісі дәл 40-қа толған кезде. Абайды алға. Жайлауда қамшы тиетін уақиға Шәкәрім қатты әсер етеді. Қалған туыстарды бүкіл Ырғызбайдың сағысына, бірақ ол Шәкәрім қатты қайғырады бұны. Анау Абай ата кетем басқа жаққа дегенде шылбырына жармасып жылап тұрып алатын осы кім? Шәкәрім. Өмірде болғанда уақиға ол. Жоқ, кетпес осы арада деп қатты қайғырады. Енді осы бірінші сабағымызды осымен қорытындылайық. 40 жасына дейінгі уақыт. 40 жасына уақыт әрі қарай бізде күрделінуіне береді. Себебі алдын ала айтайық, енді 40 жастан кейінгі басталады ағартушылық сатысы, ақындық, нағыз ақындық. Одан кейін философиялық сатысы, философ болады. Одан кейін барып хәкім болады. Философтан кейін, хәкімнен кейін әулие. Әулиелікке жетеді бұл кісі. Әулиеліктен артық ештеңе жоқ. Сатылап ең биігіне соғанда Құдай қаласа ептеп жетерміз. Тыңдағандарыңызға рахмет, аман есен болыңыздар.